Баршаңызға қайырлы күн, достар. Бүгін біз сіздермен өте керемет болып шығатын жаңа жылдық дастарханға арналған хризантема салатын дайындайтын боламыз. Маралмен бірге болыңыздар. Алдымен қайнатылған тауық етін кубик етіп турап, тарелкамызға салып, біртекті ғып жаямыз, майонезімізден құйып, бетінен қасықпен жағып шығамыз. Консервідегі шампиньонымызды саламыз, мен шампиньонды аздап майға қуырып алғанды жөн көрдім. Бетінен майонезін құйып, қасықпен тегістеп шығамыз. Консервідегі жүгеріні салып, майонезін құямыз, және бетін тегістеп шығамыз. Жұмыртқаның ағын ірі үккіштен өткізіп саламыз, майонезден құйып, бір тегіс қылып жағып шығамыз. Жұмыртқаның сарысын ұсақ үккіштен өткізіп салып, соңынан фринглс чипсы мен хризантема гүліне ұқсатып, сәндеп шығамыз. Біздің салатымыз дайын, өте дәмді болып шықты. Міндет түрде жасап көріңіздер. Егер сіздерге видео ұнаса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Ал біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі видеода кездескенше.